Қазақстанда әрбір төрт адамға бір баспанадан келеді екен. Статистика агенттігінің мәліметіне сәйкес елімізде 5 миллионнан астам пәтер қолданыста. Яғни әр отбасына үй жеткілікті сияқты көрінеді. Алайда іс жүзінде бәрі басқаша. Бүгінгі таңда 500 000 адам баспана кезегінде тұр. Көбі кезегі келгенше лашық іспетті уақытша қонысты паналауға мәжбүр. Ас орнас. Сол, чтобы на джугресы, на нехабаров, нехабаров, ойнас. А так ежемесячно 60-70 квартир снимать я не могу. 4 шаршы метр болатын нысанда тұрып жатқан Давыдовтар сияқты баспанаға зәру 500 000-нан астам адам кезекте тұр. Ал мемлекеттік мәліметтерде бәрі басқаша. Статистикаға сенсек, қазіргі таңда орташа есеппен алғанда, тұратын адамға шаққанда әр азаматқа 21 шаршы метрден келеді екен. Бұл көрсеткіш Алматы және Жамбыл облыстарында өте төмен, ал Нұр-Сұлтан мен Алматы қалаларының тұрғындарына керісінше жан басына шаққанда көбірек шаршы метр бұйырып отыр. Жалпыға келсек, пәтерлердің саны Қазақстан Республикасы бойынша 5 миллионнан артық болып келеді. Олардың 3 миллионның ол көп пәтердегі үйлерді құрайды, ал 2 миллион ол жеке пәтердегі үйлерді құрайды. Бүгінде халық саны 18 миллионнан асты. Осы 18 миллионды шенеуніктер айтқан 5 миллион пәтерге бөлсек, 4 адамға бір пәтерден шығады екен. Олай болса, 500 000 адам не себепті баспана күтіп отыр? Салықшылардың мәліметі бойынша 2018 жылы 16 мыңдай жеке кәсіпкер пәтерін жалға берумен пайда тауыпты. Жалпы түсімі 2018 жылы 11 миллиардқа жуық салық төлеген. Бұл жеке тұлғалар. Жеке тұлғаларға пәтерін жалға берушілер 38 пәтер жалға беретін жеке кәсіпкер бар. Қазір оқты ең жоғарғы деді. Бұл үйсіз халықтың дені өзгелердің үйін паналап жүргеніне ресми дәлел. Және қазіргі баспана қоры азаматтарды қамтамасыз етуге жетеді деген ойға да жетелейді. Алайда мамандар мұнымен келіспейді. Қазіргі тұрғын үй қоры толық жетеді деп айту қиын. Өйткені жаңадан ол 540 мың адам кезеклікте тұрса, оның барлығына жаңағы біздің тұрғын үй қорынан үйді алып бере салғаннан, ол кісілер жаңа баспаналы, өзіне жеке баспаналы болғысы келеді. Жалпы азаматтарды баспанамен қамтамасыз ету мақсатында соңғы 10 жылда 790 мыңнан астам пәтер салыныпты. Оның жартысына жуығы соңғы 3 жылда жүзеге асырылған. Ал баспана кезегінде тұрғандар азаяр емес, керісінше 4 есеге артып кетіпті. Бақтынұр Әлібай, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұр-Сұлтан.